Қазақстан мұсылмандары діни басқармасы, Хикмет телерадио студиясы ұсынады. Ауз биллахи мина шайтан ражим. Бисмиллахи рахман рахим. Ассалату ассаляму аля сайдина Мухаммад ва аля алихи ва асхабихи ажмаин. Ассаляму алейкум, құрметті тыңдарман қауым. Сіздердің назарларыңызға мұсылман және уақыт дәрістер топтамасының бүгінгі жаңа дәрісі «Өлімді еске алу, өмірге жаңаша қарау». Осы орайда Абай атамыздың мына бір өлең шумақтары ойымызға оралады. «Кеше балаң келдің ғой талай жасқа, көз жетті бір қалыпта тұра алмасқа. Адамды сүй, Алланың хикметін сез, не қызық бар бұл өмірде одан басқа» дейді. Шынымен біз бір қалыпта тұра алмасымызды айналамыздағы қисындар, мысалдар, тіпті күннің батуы, атуы, бір айдың басталып аяқталуы, бір жылдың түгесілуі, жаңа айдың туы, әрбір сәт біздерге бұл өмірдің фәнилігін паш етіп тұрғандай, құрметті бауырлар. Бұл тақырыпты таңдаудағы мақсатымыз не, құрметті бауырлар? Бұл тақырыпты таңдаудағы мақсатымыз адам өміріне мән берсе екен дейміз. Пайғамбарымыздың саллаллаһу алейхи вассаламның бір хадисі бар. Иғтаним хамсан қабала хамсин дейді. Соның ішінде иғтаним хаятака қабла маутик дейді. Өлім келмей тұрып өміріңе мән бер дейді. Осы орайда пайғамбарымыздың да бір хадисі бар. Иғтаним хамсан қабала хамсин дейді. Шабабака қабла харамик, ва фарагака қабла шуғлик, ва хаятака қабла маутик, ва сиҳатака қабла сахамик, ва ғинака қабла фахрик дейді. Бес нәрсе келмей тұрып бес нәрсеге мән бер дейді. Соның бірі өлім келмей тұрып өміріңе мән бер дейді. Алайда өкінішке орай біз өлім жайында әңгіме қозғаған кезде көп адамдар бұл тақырыпты жақтыра қоймайды. Сол осы орайда осы шақта осы кезде өлім жайында айтылып жатса, бір адам дәл сол мезетте әзірелеп періште келетіндей көріп тақырыптың сарынын, тақырыптың бағытын басқаға ауыстырғысы келіп тұрады. Сіз өмірде мейлі батыр болыңыз, мейлі ел билеген патша болыңыз, мейлі жайпаңыз, шайқаңыз, бірақ өлім сізге дәл сол белгіленген уақыттан бір минут, бір секунд кешікпейді, құрметті бауырлар. Мейлі сіз әлемде ең бір қауіпсіз жерге барып тұрсаңыз да, ит тұмсығы өтпейтін орманның ішінде тұрсаңыз да, өмірдің соңы бар, өлім сізге әлбетте келуші. Алла Тағала Құран кәрімде айтады: «Айнама такуну юдрикхумул мауту валау кунтум фи буруджин мушайяда» дейді. Қай жерде болсаңдар да өлім сендерге жетеді дейді. Биік қамалдардың ішінде болсаңдар да дейді. Құрметті бауырым, бір сәт ойланайықшы. Қазіргі өмірің, қазіргі жүріс тұрысың, қазіргі құлшылығыңа өзің көңілің тола ма? Аллаға деген иманың сені жақсы амалдарға жетелей ме, құрметті бауырым? Намазыңызда қаншалықты сіз итағаттылықпен оқисыз? Біреуге бір жақсылық жасаған кезде қаншалықты сол жақсылықтың бойында ықылас ниетіңіз тұрады? Намазда ойыңыз бұзылмай әр рәкағатын, әр сүресін мән беріп саралап оқи алдыңыз ба? Айналадағы адамдармен қарым-қатынасыңыз қалай, бауырым? Ата-анаңызбен, жұбайыңызбен, бала-шағаңызбен жақсы мәміледе бола алдыңыз ба? Тап қазір осы сәтте есіктің сыртынан келіп өлім періштесі тоқылдатса, сіз кеудеңізді ашып емін еркін өзіңіздің жаныңызды тәсілім етуге даярсыз ба? Осындай сұрақтарды әлбетте біз өзімізге қоя білуіміз керек. Қаншама адамдар бұл өмірден қоштасқан кезде көп адам айта алмайды: «Мен қазір өлімге даярмын. Менің амалдарым Аллаға шүкір толық» деп айта алмайды. Өйткені қаншама мақсаттар, қаншама орындалмаған армандар мен бұл өмірден қанша бауырларымыз, қанша қарындастарымыз өтіп жатыр. Біз өлімнен қанша қашсақ та, өлім бізге әлбетте жетуші. Пайғамбарымыздың саллаллаһу алейхи вассаламның хадистерінде мындай бір хадис бар. Бірде пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи вассалам бір қауымның қасынан өтіп бара жатады. Сол кезде әлгі қауым күлкіге беріліп, ойын сауық құрып, қар-қар күліп, сондай бір қызық думанда өтіп жатқан бір қауымның қасынан көреді. Сол кезде пайғамбарымыз тұрып айтады: «Шаввибу мәжлисакум бидзикри мукаддирил ләззат» дейді. Отырыстарыңды ләззатты тоқтататын амал жайында көбірек еске алыңдар дейді. Сол кезде пайғамбарымыздың саллаллаһу алейхи вассаламның сахабалары сұрайды: «Ләззатты тоқтататын не нәрсе» деп. Сол кезде айтады: «Бұл өлім» дейді.
Басқа бір хадисінде пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи вассалам айтады: "Узкурул маута, амма валлази нафси биядихи, лау таъламуна ма аълам, ла дахиктум қалилан, ва ла бакайтум кәсиран" дейді. Өлімді еске алыңдар, жаным құзырында болған Алламен ант етейін, егер сендер мен білген нәрсені білсеңдер, аз күліп, көп жылар едіңдер деген екен. Басқа бір хадисте пайғамбарымыз айтады: "Лау таъламул бахаиму минал маути, ма яъламу ибну адам, ма акалтум минха саминан" дейді. Егер жануарлар адам баласы білген нәрсені, яғни өлім жайында, егер білсе дейді жануарлар дейді, ішінде семізін кезіктірмесеңдер дейді. Құрметті бауырлар, ажал айтып келмейді. Адамның ажалының белгіленген уақыты жоқ. Осындай уақытта сенің ажалың дейтіндей. Егер адам баласы бұл өмірдегі дәм-тұзы таусылатын ертерек білсе, өмірінің соңында құлшылық ғибадатын оқып, құлшылығын жасап, Алла жолына бет бұрар еді. Алла мейірімді ғой деп. Бұл өлімнің жасырын болуы, өлімнің белгісіз болуының өзіндік бір хикметі, ол әп-сәтті кез келген уақытта келуі. Ажал айтып келмейді, бассаң аяқ астында, қарамайды ол кәрісің бе, жассың ба, талғамайтын тағы да тоқсың ба, әлде ашсың ба, жем болармыз бір күні тойымсыз аш қасқырға дейді. Яғни өлімнің жасырын, өлімнің белгісіз болуының өзі, ол Алланың бір хикметі. Адамның әркез сол өлімге дайындық жасасын деген Алланың бір хикметі. Пайғамбарымыздың саллаллаһу алейхи вассаламның да бір хадисі бар: "Адам баласы" дейді, "адамдар ұйқыда" дейді, "өлген кездерінде ғана оянады" дейді. Шын мәнінде бұл дүниеде адамдар ұйқыда екен. Бұл дүниедегі адам ұйықтаған кезде, кезде сондай бір таңғажайып елде де жүрді. Астында өзі қалаған автокөлік, айналасындағы адамдар, атақ абыройда жүруі мүмкін түскінде, бірақ оянған кезде оның барлығы жоқ болуы мүмкін. Сол кезде адам айта алмайды: "Менің түсімде осындай бір машина мініп едім, ол машинам қайда" деп. Сол секілді құрметті бауырлар, сіздің бұл дүниедегі атақ абыройыңыз, сіздің бұл дүниедегі жеткен мансабыңыз, дүниеңіз ақыретте ешқандай пайдасы бермейді. Сіз айта алмайсыз: "Мен бұл өмірді атақты абыройлы едім ғой, неге менің жағдайым осындай" деп. Сол себепті адам бұл өмірдегі қажетті нәрсесіне, қажетті затына аса мән берсе. Пайғамбарымыздың бір хадисі бар: "Қалай өмір сүрген болсаң, солай өлесің" дейді. "Қалай өлсеңдер, солай тірілесіңдер" деген екен. Енді өлімге дайындалу, өлім сапарына дайындалу қалай болмақ? Бірінші кезекте, құрметті бауырларым, Алланың парыз еткен амалдарын орындауға тырысайық. Орындап, Алланың парыздарын, сүннеттерін шамамыз келгенше толыққанды орындап жүрсек, иншалла, оның өзі бір дайындық. Осы ісіңізді әрдайым әдетке айналдырсаңыз, ол сіздің иншалла бұл өмірден иманды күйде өтетініңіздің бірден бір кепілі иншалла. Енді бір өлімге дайындалудың бір жолы: әркез өлімді еске алу. Әркез өлімді еске алу дегеніміз, мен өлем ғой деп қайғырып опық жеу деген сөз емес, соған дайындалу тиісінше. Адамдар бұл тұрғысында әртүрлі болады. Бір адамдар өлім жайында айтылса, өлім турасында сөз болса, ол қабаға тырысып, бұл әңгіменің доғарылғанын, тоқталғанын қалайды. Неге? Өйткені іште ол Алламен қауышуды қаламайды. Бұл өмірде жиған дүниесі, мал мүлкі, атақ абыройы біреудің аяқ асты болатынын ойымдап, мен өмірден өтсем, бұның барлығы бос кетеді ау деп соған қамығады негізінде. Енді бір адамның түрі бар. Әлбетте, Алламен қауышуға бұл өмірден өту, әлбетте ол адамға ол өтетінін біледі, дегенмен де ол өзінің әлде болса дайын емес екенін сезінеді. Намазын оқиды, құлшылығын жасайды, бірақ дегенмен де намаздары, құлшылықтары әлде өзінің намаздарына көңілі толмайды. Жасалмаған қаншама садақалар бар екенін біледі. Ата-анасымен, жақын жұбайымен, бала-шағасымен әлде болса да жақсы мәміледе емес екенін біледі. Бір сөзімен айтқан кезде амалдарының толық болмағанынан қорқады. Енді бір адамдар бар, құрметті бауырлар. Бұл адамдардың ішіндегі бір таңдаулылар. Өмірдің әр сәті ол үшін бұл өмірдің бір фәнилігін паш етіп тұрғандай сондай сезімде жүреді. Егер күн батса, "Е Аллахым, келесі күнімізді атыра көр. Бүгінгі жасаған азды көпті күнәларымызды Аллах Тағала өзің кешіре көр." Егер ұйықтайтын болса, ұйықтар алдында дәретін алып, нәпіл намазын оқып, сондай бір жанын даярлап, егер түнде жан тапсырсам, дайын болайын деп әрдайым намазына, құлшылығына мән беріп жүретін адамдар. Таң атырса, сол таңға шүкіршілік ететін адамдар.
Е Аллахым шүкір, бүгін маған тағы да бір мұрсат бердің, саған жақындауға, саған жақсы амалдар жасауға деп тамақты аузына алатын болса, е Аллахым, бұл берген ризығыңа Аллах разы болсын. Иншалла, мені шүкір еткен құлдардың қатарына ете көр деп, сондай дұғада, сондай ілтипатта, сондай бір ниетте жүретін адамдар. Міне, ондай адамдар бұл өмірдің фәнилігі екенін іштей мойындап, әркес соған дайындықпен жүретін адамдар иншалла. Сөзімізді қорытындылай келе, құрметті бауырлар, мынау өлімді еске алудың өзіндік бір жолдары бар. Өлімді еске алған кезде сіз жүрегіңізді мейлінше босатуыңыз керек. Өмірдегі бұл күйбең тіршілік сіз үшін екінші кезектегі іс болу керек. Адам өмірге ұзақ сапарға аттанарда тек қана қажетті затын алғандай, бұл өмірде тек қана қажетті затыңызға мән беріңіз. Бос әңгіме, интернетте, телефонда, ғаламторда отқан бос уақыттарыңыз сіз үшін атаға абырой емес, құрметті бауыр. Оның өзіндік жауабы бар, өзіндік жазасы бар. Сонымен қатар өлімді еске алудың тағы да бір жолы өтіп кеткен қауымдар жайында әңгіме қозғау. Осындай аталарымыз бар еді, өмірден озды, қаншама осындай аштында жақсылық жасады, осындай батыр атамыз бар еді. Яғни көп жағдайда осындай бір өтіп кеткен қауымдар жайында әңгіме айтып, олардың бір ғибратты өмірлерінен мысалдар келтіріп отса, ол да бір адамды жақсылық жасауға итермелейтін жақсы себептер иншалла. Және сонымен қатар адам баласы шамасы келгенше қабірлерді зиярат еткен дұрыс. Өйткені қабірстанды зиярат ету ол да бір өмірдің фәнилігін, өмірдің бір өткінші екенін көз алдымызға елестетеді. Өйткені 60-қа келген емес, тіпті 30-қа, 40-қа келген қаншама бауырларымыз сол қабірстанның ішімен жүрген кезде қаншама таныс адамдарды есіне түсіреді. Осындай бір ағамыз еді, осындай бір қарындасымыз еді, осындай бір апамыз бар еді, осындай деп айтушы еді. Егер соны мынау кіші ұрпаққа айтып отырса, яғни ол да өзіндік бір дәріс, ол да өзіндік бір дайындық иншалла. Мынау әңгімемізді қорытындылай келе, құрметті бауырлар, бұл тақырыпты таңдаудағы мақсатымыз өмірдің мәнін түсіндіру, өмірдің өткінші екенін сәл болса да бет бұрғызу, жасалып жатқан осы өмірдегі амалдарыңызға мән беру, қорыту, қандай жетістікке жеттің, қандай жетістікке жеткен жоқсың, ертең ақыретте өкініп қалмайтындай амалдар жасауға тырысу. Өйткені бұл өмірдің қызылды жасылды дүниесі, қызылды жасылды қызығы еш уақытта тауыспайды. Ол әлбетте әрдайым бізді адастыруға, арбауға тырысып тұрады. Мұнда бір қиссамен сөзімізді аяқтайық иншалла. Кезінде бір салихалы бір адам бір түс көрген екен. Әлгі түсін көріп қатты әсерленіп, бұл түс бір жай түс емес екенін біліп, сол маңдағы бір үлкен бір ғалымға барып әлгі түсін айтқан екен. Түсімде бір айдалада, ен далада келе жатсам, артымнан бір үлкен арыстан соңыма түсіп, мені қуып жетпекші болды дейді. Арыстанын бар күшімді, бар жігерімді жинап, арыстанын қашып сол маңдағы бір құдыққа барып тығылдым дейді. Құдықтағы арқанмен құдықтың түбіне түсіп келе жатсам, құдықтың түбінде бір аузын арандай ашып айдаһар жатыр екен дейді. Енді жерге түсейін десем, төменде айдаһар, жоғарыға шығайын десем, аузын арандай ашып арыстан тұр. Енді не қылдым деп жаным бақайымның ұшына түскен кезде, енді қарасам арқанымның шетін бір ақ тышқан, бір қара тышқан біртіндеп кеміріп жатыр екен дейді. Сондай жағдайда тұрған кезімде қабырғаның бойымен бір жылымсыған бір сұйықтық ағып жатыр екен дейді. Әлгі сұйықтықты қолмен алып аузыма салсам шіркін бал екен дейді. Балдың тәттілігі сондай дейді. Жоғарыдағы арыстанды да, төмендегі айдаһарды да, арқанымда біртіндеп кеміріп жатқан ақ тышқан мен қара тышқанды да ұмытып кеттім дейді. Бұл түсімнің мәнісі не дейді? Сол кезде ғалым тұрып былай деген екен. Сенің соңыңнан келе жатқан ол өлім. Әрдайым сенің соңыңнан ілесіп жүреді дейді. Әркес сені тастамайды дейді. Ал құдықтың түбіндегі айдаһар болса, ол сенің қабірің дейді. Алланың қалаған күні, тағдырдың жазған күні сол қабірге барып кіресің дейді. Ал арқаның, ол сенің өмірің дейді. Арқаңында кесіп жатқан қара тышқан мен ақ тышқан ол күн мен түн дейді. Күн мен түн өтіп жатыр. Біздің арқанымыз, біздің өміріміз күннен күнге азайып, төгісіп келе жатыр. Анау қабырғадағы сусын болса, ол дүние ғой дейді. Сен сол дүниемен алданып, жоғарыдағы арыстанды да, астындағы айдаһарды да
қиылып жатқан арқанды да ұмытып кеттің. Дүниеңе мән бер. Бұл өмірдің фәнилігін, бұл өмірдің уақытша екенін есіңнен шығарма деп өсиет айтқан екен. Сол үшін құрметті бауырлар, өмірімізге мән берейік. Өміріміздің артымыздан жақсы ат қалдыруға тырысайық. Қазақта сөз бар ғой, жақсының аты қалар, ғалымның хаты қалар деп. Артыңыздан жақсы ат қалдырсаңыз, атыңыздан жақсы істер қалдырсаңыз, ол істеріңіз еш уақытта өлмейді. Аллах сіздерге разы болсын тыңдағандарыңызға.